Бисмиллахиррахманиррахим. Енді аға, мыналар не істеп жатыр деп ойлайтын шығар. Енді қазір бір болды, енді өзім ойлап тапқаным. Мынау гүл аға. Иә. Мынау гүл. Бұл гүлге мысалы мынау жаңбырдың суы болсын. Жаңбырдың суын құямыз. Бұл гүл қалай өседі екен? Байқаймыз да? Иә. Мысалы. Енді табиғи су ол жақсы өседі өзіне. Ал енді ол суға канализациядан алған, краннан алған суды құяйық. Қалай өседі екен? Ол енді ол кезде өзін құнарылмайды. Ол өсуі де мүмкін, өліп те қалуы мүмкін. Ал енді бір жерден барып, бұлақтан әкеліп су құяйық. Қалай өседі екен? Бұл кезде әне ол бұлақтан алған су, ол қанша дегенмен онда нәр бар. Бірақ бұған жаға ма, жақпай ма? Белгісіз. Белгісіз. Ал енді ол қандай бұлақ? Иә, қандай бұлақ екен. Енді осы гүл адам да бір гүл ғой. Иә. Осындай гүл. Адам қалай өседі? Адам тамақпен қуаттанып өседі. Тамақ жеп өседі. Қандай тамақ? Мына тамақ деген мысалы, мына адам болса, мына тамақ берсек біздер табиғи тамақ. Ол қалай болады? Мынаны біздер деген дүкеннен алып, ол халал ма, халал емес пе, күмәніміз бар, солмен бері жесек қалай өседі. Я мынаны бір жинағы искусственный тамақтар бар ғой қазір. Не. Сондаймен өсе қалай өседі. Яғни ол деген адам беріп отырған адамның өрісіне байланысты. Мынаны деген әйел адам, адамға негізі жанұясына дәретін алып, тақуалыққа жақындап, қолында білезік болса, берген тамағы қандай дәмді болады? Енді қара, енді бұны былай тағы ұлығы болады. Яғни өрісі дұрыс адам. Енді мынау қазір осында әйел адам гүл, әйел адам құс. Әйел соған жақын. Әйелдің жаратылыс болмысы гүл. Яғни әйелдің тектілігі гүлмен, құспен байланысты. Енді еркектің тектілігі мынау хайуанмен байланысты. Еркекте кәдімгі хайуандық қуаттар болады, кәдімгі біреуде аюдың күші, біреуде сонда айлакерлік, сондай өйткені өзінің оны біз еркек қанша отбасын асыраушы ғой. Сондай болады да, сосын тағы еркекте малдық болады. Малдық біреу түйе, жаңағы төрт түлік мал, біреу қой, ешкі, еркекте малдық болады. Енді осыдан қара, енді мына гүл енді ол жәндіктерге тән нәрсе, сол малдық қуат, бұл да малдық қуат қой. Осыған енді әйелге, мынау әйел жанды гүлден алады, құстан алады. Гүлден алады, құстық жүйеден алады. Сондықтан біз аққу дейтініміз, сондай еркектерді сұңқар дейтіндің өзінде мән бар. Оның бәрі мынау осы жаратылыстың арасында. Енді осыған біз сөз жаңа айтып отырсың, бұған сөзге мынау тұрған гүлге біз алып оны жаңбырдан қойсақ. Яғни жаңбыр деген не ол? Жаңбыр біздің арамызда ол айналып жүреді. Әртүрлі жаңбыр келуі мүмкін. Ол мынау Еуропадан да келіп жаңбыр келуі мүмкін, бұлттар айналып. Сондықтан ол нәсілдік нені қосалып келеді. Сендердің алаңында оқиғаларды мына жаңбыр сияқты аралаңды айналдырамын деді. Ол айналын. Бұл әлемдік айналымда тұрған. Сондықтан ол жаңбырменен енді ол сол келген жаңбырға қарай мына тұрған гүлде бұл бейнеленеді. Әйел де сондай. Біз әлемдік тұрғыдағы сондай біз білімді не берсек, әйел ол тез бейнеленеді. Біреу кәріске, біреу неміске, біреу орысқа деп кетеді. Екінші, анау тұрған анау айтып тұрмын, ана қоқысқа боқсуды құйсаң қалай болады деп. Канализация. Иә, сол боқсу деген ол. Кран. Иә, ол да ол қарап отырсаң, ол да сол ол қазіргі айналып жатқан біздегі. Хлоры бар шын. Иә, неше түрлі біз айтып жатқан ана боғауыз сөзіміз бар, неше не болатқан. Тамақ, иә, көшедегі сонымен жаңа арам деп өтінген, ол енді бәрі оның өліп қалады жаны. Жаны өледі бұның. Яғни адам жаны өледі. Иә, адамның жаны өледі, әйелдің жаны өледі. Еркек енді бұған бейін, еркек басқа еркек. Енді алып ана бұлақтың суын өзінің бұлағын соғын бірсе, ол қайттан тірілет. Ол бұлақ деген не? Бұлақ деген қазір қазақ жерінен, қазір өз әулие әмбелердің басынан бәрін шығып жатыр ғой. Онда бүкіл бізге керекті тектің белгілері бар. Қазіргі біздің мақсатымыз да сол. Мына біз гүлімізді оны айтқан шәкәріміз атамызған, оны бәйшешек бақшасы деген. Мінекей сенің айтқан. Бәйшешек бақшасын қалай суғарамыз? Бәйшешек қаласын қалай өндіреміз? Біздің бәйшешек бақшамыз қазір әйелдер қауымы, қыздарымыз. Сенді сол қыздардың ішінде жыланы да бар, түкені де бар. Оның ішінде гүл де бар. Соны айтқан шәкәрім, бәйшешек бақшасында жылан да бар, түкен де бар.
Сен сол тікен мен жыланнан қорқып кірмесең, онда саламға тұрған есексің дейді. Яғни біз қазір қалай қандай жағдайда болсын, біздің ұлттық мінезіміздің тектілігіміз қалыптасу үшін біз елдігіміз керек. Елдігіміз қаяқтан? Елдігіміз мінекей біздің әйелдерімізде тұр, мына қыздарымыз мінекей гүл. Қыз дегеннің өзі, қыз деген қыз деп айтамыз ғой. Сол әр сөздің қазақ ұғымы бар. Мен соны сұрадым ғой, Алла Тағаладан сұрадым. Мен енді түнде жатқан сайын мен көп сұрақтарға жауап іздеймін де, түнде қайта-қайта нәпілге тұрған кезде соған қыз деген деп маған өмірдің мәні деген сөз деді. Міне, қыз өмірдің мәні. Егер де біз қызымыз дұрыс болмайтын болса, өмірдің мәні жоқ мінекей. Біздің қызымыз алса, өмірдің мәні жоғалады. Енді тағы да айтады, енді мен осыған кешегі жын шайтан тұрадым деп отыр ғой. Мен тағы сұрадым. Ал олай болса енді Шайтан деген сонда маған жауап келді. Шайтан деді, сонда қыз өскенде шайтан 30 жыл өмір сүреді деді әйелмен бірге. Қараш, 30-ында орда болмасаң деген қазақтағы, сонда 30 жыл әйелдің қанында ол шайтан болып өмір сүреді екен. 30-дан кейін ғана қайттан ол ма неге жанға көбейеді екен, бейнелене бастайды екен. Жан шайтанның ол, сонда 30-ға дейін ол шайтан 30 жасқа дейін үнемі көбейіп отырады әйелдің қанында. Енді жын деген ну, сосын тағы сұрақ туды. Мен сонда қалай жын деген немен байланысты енді? Ол жын енді біздің қара қуатымыз ғой, айналып келгенде мына оттың жалыны. Ол осы бүкіл біздің жаққан нәрсенің бәрі сол жынға. Ол жын өзі 5-5 кезеңменен 8 кезеңнен өтеді екен. Ал сонда біз кешегі айтқан 8 түр дегеннің өзі 8 кен әрбір 5 жыл сайын 8 кезең өтеді. Мына христиандарда 10-ға толды, 20-ға толды, 30-ға толды, 40-ға толды дегеннің өзінің мәні сондай тұрғанға. Ана жұм мен пары менен ана нөлге келіп отырады екен де, сонда 8 рет 5-ден 40-қа келген кезде ақыл толады дегенде, сонда жынымызды меңгерсек, қана біз ақылымыз толады екен. Міне, хабар осылай келді. Жынымызды меңгерсек. Мен жынымызды меңгерсек қана ақыл туады деген. Ана сонда жынымызды меңгермесек сол жынды болып жүре береміз. Иә, енді ол жындыға не беру керек? Жын дегенде енді қарасаң, оны Абай атамызға бес қуаттың бәрі де өнерге салар бұрышын дейді. Яғни жын бес қуаттан тұрады. Міне, бес қуаттың бәрі де өнерге салар барышын дейді. Яғни біз мына бес саусақ мінекей, сол беспен байланысты біз жын қуатын бір сол 8 рет меңгеруіміз керек екен. Бұның бәріне қазір осының бәрі біздің ұлттың бақшасы. Бұл жерде қазір біздер енді көпке халыққа түсінбейтін де сөздерді айтып кетуіміз мүмкін. Бұл жерде қазір бізге кімдерге келу керек? Енді қазір осындай мынау біз қалайда біз мазхабты қорғаймыз, біз қалайда тарихатты қорғаймыз, біз қайда осы мынау жазушылар қоғам құрып алдық, біз тек жазушылар деп оны біз сыйлау керек дегенмен қазір халықтың алдында тіптен сыйдан құрыды бәрі. Қазір еске де алмайтын болды да көбісі. Ана кітаптарың бар, неге? Себебі қазір сол кітаптардың бәрі оқылмай атқаны бәрі халықтың қазір біз ақыл есіміз жоғалтып алған төмендеген халық болдық. Міне соған кеп тіндік, енді қазір бізге қалай да ең бірінші осы біз мына ата жолының сабақтарын қазір келдік. Бірінші мына біздің осы заң шығарушы депутаттарға біз лекция оқысақ. Мінекей, солардың көзін ашсақ, міне осыған келді енді. Біз депутаттарға айтуымыз керек, сендерге біз барып лекция оқиық, сендер уақыттарың қоңдар, біз сендерге ақша төлейік жинап халықтан. Иә, шында, шында ағайындар сөйдейік, мына прокурорларға оқысақ, олардың жалақыларына бір не болсын, біз соны сендерін ақша емес, біз сендерге ақша беріп осы ата жолының осы болып жатқан мына жаратылыс тану, бүкіл мынау әлемдегі біздегі ғылымның көзі қазақ халқында тұрған, соны біз мына прокурорларға, соттарға, заң шығару орындарын түсіндірсек, осыны біз барып мынау қазір психологтарға түсіндірсек, сендер миллиондап ақша алып жүрсіңдер, солардың бәрін жинап алып біз сендерге ақша төлеп түсіндірсек ағайындар, міне басқа енді бізде жол қалмады, ақша беріп түсіндіру керек болады. Сонымен бірге тағы да мынандай әңгімелер шығып жатыр. Ал қазір енді біз жеті жер бар, қазақтың өрінде жеті ықылым кім не бар, жаңа ауа райы бар, қазақтың өрінде осындай жеті жерден мына жердің сондай көзі ашылады есігі. Ұйыт үлкен қуат болады, халық соған бір соған бір соның ерекше бір хикметтері болады. Сол жеті жерден, жеті қаладан біз бұлақтарды ашуымыз керек. Біреуі болса Астанадан Үкаш ата бұлағы болады. Алматыда Арыстан бабаның бұлағы тұр, оған хикметтер түсті, бірақ менің балдарым мен әйелдерім соны енді маған анау документін жібер,
біз мұна біз бермейміз дегенде әңгіме айтып отыр да. Мен тықты онда да айтып кеткен айналайын, бұл халықтың жері. Маған 2 метр, маған жердің керек жоқ. Алла Тағала маған 2 метр жер тегін дайындап қойған. Маған ештеңе керек жоқ. Маған қазір қалай да осы жеті бұлақты ашып кету керек. Осы Алладан берген аманаттарын осы қалдыру керек. Қалай да осы намат нәсілдерін қалай өмірге келтіруге болады деген біз дәлелдеп кетуіміз керек. Бұл да өте оңай болатқан жоқ. Өйткені әлі біз оған келген жоқпыз. Оған біздің әйелдер қауымы қазір түсініп атқан менде қоғам түсініп атқан жоқ. Әкешелер түсініп атқан жоқ. Оның бәрі тек қана мына дүниелік тұрғыға қарайды. Сондықтан қазір мінекей осыған қам жасап атамыз. Бізге ағайындар көмек керек. Жаңа қорды қанда әңгімелесіп ат мен хабарласты ағылдың. Мен қызымын, сіз мен әкемнің атын сатып ақша жинап атсыз деп. Егер де шында болтын ағыл деп жазып қойып, мына Қыдыралы Тарбай, Қыдыралы Момбай деп жазып қойып, соған ақша беретін болса, ол сажо қайта келін шошып кетеді. Біздің қордың басында сол Қыдыралының аты жазып тұрған үшін қасы көп ақша тұрмайды да. Себебі неге? Ол ата жол деген сотталған. Бұл деген қаяқтан пайда болды? Мен оны әдейі деп отырмын. Сол Қыдыралы менен жасы кішілеу ғой, мейлі қанша дегенмен оның жолы үлкен. Сол Қыдыралының ағылдың әруағы үстем болсын деп. Ең болса сол қорға көрген адам мынаны неге жазып қойды деп қарасын деп. Сондықтан осында дұрыс түсінейік, мына қыздары болсын, ұлда балдары болсын, ана әйелдері болсын, осындай әңгімені доғарыңдар. Бәрі айналып келгенде ол ағылдың ісін біз жалғастырушымыз. Сондықтан жан жақтан тартқылағанды, мына ата жолын қазір теріске бұрып жатқандар көп. Оның бірі тағы айта кететін мына біздің аққу сұңқар дегендеріміз. Осылардың бәрі қан айналайын деп атадан әруақтан сендерге бата алып беремін. Сол батамен сен деп көбісі жасанды бата. Ана жүрек ашу дегеннің бәрі осы жалған. Осы мен ана арал дей тағы басқалар небір 17-18 адам сендерді мен Құдайменен сөйлетемін. Жүрек ашу дегеннің өзі ол неден пайда болады? Мен соның зерттедім. 5-6 жыл соның соңында жүрдім. Маған көрсетті, мен ағыл өмірден өтіп кеткеннен кейін өкіндім. Мен мына сол мөрдің дейсін түсінбедім адам қалай деп. Сөйтсем ол мөр деген сөз екен. Мөр деген сөз. Сөз қалай болады? Сонда мынау мөр салынған кезде ол жүректе сөз тұрады. Сөздің қор тұрады. Ана үн келген кезде мөр сөйлей бастайды. Міне осындай жағдай, міне соның бәрін қазір оған жету үшін мен әлі жеткен жоқым. Осындай 8 мезгіл намаз оқып осындай жүрген, ал енді кәшін келісіп мен мөр ашып деп қалқталдаған қою керек. Сонымен бірге қазір халыққа да түсіндіру керек. Ана қалай осы солай жүріп сүйтіп жүріп мен сендерге бата алып беріп отырсың, бәрі жалған. Бата алып беретін адам ең бірінші сандық менен кез келген жердегі Құраннан хикметін көрсету керек. Соның сырқат белгісін алып беруге меңгеру керек бірінші. Маңдай көз ашық болу керек мінекей. Оның 5 уақыт намазы, тақуалығы, мына тазалығы, тамағы бәрі дұрыс болу керек мінекей. Сосын бірін бірін тексеріп отыратындай жүйе болу керек. Егер де қазір бір бірімізді тексеріп отырмасақ, сәл ғана бір шамалы мен деген сөз шығатын болса, ол болды сонымен әбестің қақпанынан түседі. Осыны бұны кімдер білу керек? Бұны сол алдамау үшін ата жолында екен, ертең бата да басқа да көбейеді. Соған мына халық соны білу керек, бұны қайта қайта айту керек. Ол ата жолын деген ол емес, біз ата жолының өзіне біз әлі жар жолда келатырмыз. Біз әлі сондай жеті үнді ашуға жете алмай келатырмыз. Қайта сол қасиеттілер бірге міндетті түрде мен бәрі алдыма келу міндетті емес, мен ешкімді қабылдамаймын да. Кітап жазулы тұр, мінекей қызметшілер бар, айбалаттарына қызмет жасап жүр. Біз неге оған міндетті түрде бір бірімізге есеп беруіміз? Тұр ғой, біз Құдайға есеп берейік. Сол арқылы Құраннан сұрап отырайық, бір біріміз сол жүйе бүкіл Қазақстанға тарау керек. Осы ата жол арқылы қазір шешілмей жатқан бар сұрақтарды шешуге болады. Бүкіл анау пәленше өйтіпті, мына бүйтіп тұрған сол өтіріктердің бәрін шыңға шығаруға болады Құдайдан сұрап. Әбілғазиптің кім екенін ашып беруге болады. Жақсы болса Құдай жақсы дейміз, Құдай жаман десе жаман дейміз. Кез келген ұрлықты әрбір ауылда ордалар болатын болса, сол ұрлықты кім жасайтынын ұрлықтың бәрін тыюға болады. Бізге тіптен милицияның қажеті болмай қалады. Егер де біз осындай ордалар ашып оны жұмыс істейтін болсақ, бізде қазір мына аптекнелердің бәрін жабуға болады. Барлық қазақтың өзінің есігінің алдынан өсірген сенің ана тамағыңда қазақтың жерінен шығатынында бұның бәрін шипадыр. Осы киім арқылы жүздеген аурудан тазаруға болады. Мінекей қазір мына тұрған мінекей мына басымда отырған ненің хикметі, мынандай хикмет болды. Мен енді
Асығып Абылай хан атаның басына көлік болса мен өзім отырам дедім де, мен делеу құжа правамның жол жүру куәлігімнің несі мерзім таусылып қапты. Сосын бардым да соны ауыстырдым, бір күнде неден өттім де. Ауыстырға бардым, сосын айтады, "Ен мен асығысым, аға сіз жалаңбас." Мен айттым, "Айналайын, мен өлгенде шешпесем, мен шешпейтін адаммын" дедім де. Онда деді, "Қазір МВ-ден қайтарып жібереді" деді. Жарайды дедім, күйдім, енді мен үшін қазір қалайда ана куәлік керек, машинеге отырып қалам ба деп, сөйттім де, сосын бас киім шешіп түстім, енді қарасам мен сонда тұр, шашым ағарып кеткен де енді. Сөйтіп осы мына киіз қалпақты кигеннен кейін қарап тұрсам, өзім-өзім таң қаламын, шашым қарайып отыр. Міне, қазір мына киіз осы мен киізден тыққан қалпақты кигеннен кейін шашым қарайып кәдімгідей ішінде ақ азайып барады тіптен. Бұл не? Бұл да құдай. Сонда мен қуандым, бұл сол арқылы мына қарапайым ғана киім арқылы менің басымдағы анау тұрған әбден қатып қалған кезінде жалаңбас жүрдік мұрын солардың бәрі жібіп қазір қайттан қуаттанып жатыр деген сөз. Міне киімде тұр, мінекей терлеу керек қазақтың өзінің. Біз солда қазір осыны біз мына дәулетті қаражаты бар азаматтар болса, біз осындай өзіміздің киім шығаруымыз керек, біз өзіміздің тамағымыз, біз қазақтың кім екенін әлемге дәлелдеуіміз керек. Бірақ енді соған білмеймін енді, бұған ел билік әзір қарай алмайды. Сондықтан ағайындар, бұл қазір қазаққа берген мына тұрған қазір бізге ата жолы деген қазаққа беріп тұрған бақ бұл. Бұны ана жастардың, бұның әртүрлі мына үрген иттердің сөзін тыңдамай, шынымен ата дәстүріне әруақ дегеннің өзі, қарап отырсаң әруақ деген Алланың құдірет қолы. Алла осы жаңа айтқан міне сары нұрды жаратқан, сол сары нұрдан сен айтып тұрған, сол анау тұрған сенің жаңа жеті түсің, сол әруақ дейді оның атын. Әруақ деген сол, әруақтың 14 сипаты болады. Алланың өзі деген өзінің сол сары нұрынан пайда болған нәрсенің бәрі Алланың өзіне жатады. Енді әруақ деген Алланың өзі ғылымы болатын болса, сол ол қызыл түсті, оның сол әруақ ғылымы болатын болса, сонда оны әруақтың шерік серік Алладан басқа деген осының бәрі Құдайға, Алла тағалаға ортақ қосу, өзіне зұлымдық жасау. Бұл әруақ туралы Алланың елшісі айтып кеткен хадисінде кезінде, сендерге деген, сендерге Алла енді жынды бекітеді деген, сен мұсылман жынды бекітеді деген, ол сендерге көмектеседі, сендерден қалмайды деген де. Ол кезде арабтарда әруақ деген ұғым болмаған ғой. Мұсылман жынды бекітеді деген айтқан өзі, ол сол кездегі ұғым ғой. Сол енді әруақ деген сөз ғой енді. Сол әруақ деген сөз, әруақ сенің жында болады, әруақ сенің анау тұрған албастыға да айналып кетеді егеріне қалатын болса. Оған нұр қосатын болса, әруақ деген періштеге айналады, әруақ деген қол бала, әруақ деген мінекей қазір Мұхаммед, Алланың есімі Мұхаммед пайғамбарымыздың әруағы жеті қанатты періште. Мінекей әруақ деген періште, қанатты періштені әруақ дейді. Осыны енді қазір мынау жастарға, әсіресе масқапшыларға мазақ қылып қойғанның өзі мол осы масқара. Құранда әруақ туралы, сендерді басқа елдің суық қолынан тыйдым, лахаптың қолы құрсын, әруағы құрсын, оның қатыны тозаққа отын арқалап келеді деген, сенің қатының арсыз мүшкірік болатын болса, сенің қолың құриды, әруағың. Мінекей сол әруақты құртып жатқан қазір біздің осы ана отырған жалаңбас шалбар киген қатындарымыз әруағымызды құртып жатқан. Әруақты соны жоқ қылып жатқан ана отырған жас балдар әлі нені екенін білмейді. Сондықтан ағайындар, мына өзіміздің тілімізді, сөзімізді меңгермей біз ешқашан да ғылымды болмаймыз, біз ешқашан да жетеді болмаймыз. Жетеді болмасақ бізде сана да жоқ. Сондықтан ағайындар, енді есіміз жиып мына жетеміз дейтін, тілімізді қадірлейтін, тілімізді қадірлемесақ біз діліміз өспейді, діліміз болмаса әйелдеріміз ешқашан да ол жақсылыққа жете алмайды. Ол әйелдеріміз алысатын болса бүкіл ел құриды. Біз қазір өзіміздің жердің де перзенті бола алмаймыз. Сондықтан барлық нәрсе алып келгенде сендерге бір тал тіл жараттым деген да, екі ерін, екі көз, сіз бір тілде жатырсыз, сонда да түсінбейсіңдер ме дейді да. Мінекей Құранда солай, бір тіл дегені бізде қазақ тілімен ғана біз қазақ ұлты болып қаламыз. Мінекей жердің перзентімін, ал аман болайық.